Саламатсыздар ма? Құрметті студенттер, бүгінгі дәріс тақырыбы реферат және оны дайындау. Реферат деген ұғымды сіз бұған дейін де естіп және қолданып жүрсіздер. Өткені әлеуметтік пәндерден сіздерден өзіндік жұмысқа белгілі бір тақырыптар бойынша реферат жазуды тапсырма түрінде беруі мүмкін. Сонымен бүгін сол енді реферат дегеніміз не, оған құрылымы қандай, оған қойылатын талаптар қандай және қалай дайындалады, сол сұрақтарды қарастырамыз. Қарастыратын сәйкес сұрақтарымыз: реферат және оған қойылатын талаптар, рефераттың құрылымы, рефератты рәсімдеу, рефератты қорғауға дайындау. Сонымен реферат дегеніміз бұл зерттеу нәтижелерін жазбаша түрде ұсынудың бастапқы түрі. Яғни зерттеуді таныстыру үшін негізгі мәліметтер мен әдістерді, қорытындыларды құжаттың қысқаша баяндалуы. Реферат қандай да бір бағытта жазылған дереккөздерге шолу жасай отырып белгілі бір тақырыпқа арналған шағын жазбаша жұмыс. Яғни бұдан біздің ұғатынымыз рефераттың өзінің ғылыми негізі болады. Тақырыпқа сәйкес ғылыми негіздері анықталады. Рефераттың мақсаты нақты тақырып немесе мәселе бойынша білім жинақтау және желеу болып табылады. Рефераттың міндеті зерттеу жұмысының мазмұнын ғана қабылдауға емес, тақырыптыққа байланысты пайда болған мәселелерді және нәтижелерді баяндау. Реферат түрлері бастапқы репродуктивті, продуктивті болып бөлінеді. Репродуктивтегі реферат баяндама, реферат шолу жатады. Ал продуктивтегі реферат конспект, реферат түйіндеме жатады. Реферат конспектіде негізгі ақпаратты жалпыланған түрде бересіз. Оған көмекші материалдарды зерттеу әдістерін, олардың нәтижелерін, нәтижені қолдану мүмкіндіктерін жазуға болады. Реферат резюмеге атайтып тұрғандай тақырыптың негізгі ережелері баяндалады. Реферат шолуда бірнеше дереккөздер пайдаланып, әр дереккөздерге өз көзқарасыңызбен шолулар жасайсыз. Реферат баяндамада алғашқы дереккөздің ақпаратын талдап, ондағы негізгі мәселелерді объективті түрде баға береміз. Енді рефератты қалай жазамыз? Жазу кезеңі қандай? Сол сияқты айтатын болсақ, ол бірнеше кезеңге бөлуге болады. Дайындық кезеңі, орындаушылық кезең, қорытынды кезең, рефератты рәсімдеу кезеңі. Құрылымы тұратын болсақ, кіріспе негізгі бөлім, қорытынды, қолданылған әдебиеттер тізімі, қосымша, көрсеткіштер және рецензия. Жалпы талаптар: сілтеме беру ережесі, сілтемені әрі дұрыс анықтау, библиографиялық тізім, қысқарған сөздер, атаулар дұрыс қолдану. Енді рәсімдеуге келетін болсақ, рефераттың көлемі 15-20 беттен аспау керек. Кез келген жаңа бөлім жаңа беттен басталу керек. Тарау мен параграфтың арасында қашықтық бір интервалды құрайды. Ортаға жазылған тақырыптан кейін нүкте қойылмайды. Тақырыптың асты сызылмайды. Титулдық бетке нөмір қойылмайды. Бұл рәсімдеудегі негізгі талаптар.
әдебиеттер тізімі 4-12 болу керек. Және әдебиеттер тізімінде көрсетілген дерек көздер соңғы 5-10 жылдағы болу қажет. Енді рефератты бағалауда мына шарттар ескеріледі. Зерттелінген тақырыптың көкейтестілігі, тақырыпқа сәйкес мазмұнның болуы, материалдың мұқият терең өңдеу тақырыпқа сәйкес, қолданылған материалдың дұрыстығы мен толық болуы, рефератты көркемдеудің стандартқа сәйкес болуы, рефератталған мәтінде негізгі ойларды бөліп көрсете алу, негізгі ойды деп отырамыз, негізгі түйіндерді, баяндау стилі, цитаталардың мақсатқа сай орайлылығы және жазудың грамматикалық сауаттылығы. Бұл бағалаудағы ескерілетін шарттар. Енді мына жерде жалпы түрде рефератты қорытындылауға арналған жалпы қалыптасып қалған фразалық шаблондарды жазып қойып отырмын. Бұл яғни зерттелген әдебиетті талдау негізі, жоғарылаған айтылғандарды қорытындылау, дәлелдеуге болады, мүмкіндікке береді және тағы осындай қалыптасқан жалпы сөздер. Енді осы аптадағы реферат тақырыбына сәйкес алдарыңызға сөз тапсырмаларын беріп отырмын. Осы тақырыптарға сәйкес құрылымын, мазмұнына және бағалауда қойылатын шарттарды ескере отырып осы тақырыптарға реферат жазасыздар. Сонымен бүгінгі дәріс аяқталды. Назарларыңызға